Мен вообще там голосно догадливый бар ғой. Ауылда еш нәрсе өзгермейді. Бір сезді, бізде балдарды шақырып аламыз. Сөйтіп салып үйренеді. Я 7-ші сыныпта мен Жанар Айжанованы салдым алғашқа. И? Иә. Әсем ауыны сарын айтай деп. Біз бәлкім тағдыр үшін күресуге кішкентаймыз. Кассета кірмей тұрып біз барып, біріншіге барып кассетаны әкеп, сол Бауыржан шоуды қайталайтынбыз ғой. Сөйтіп 3-4 күннен кейін ауылға концерт береміз 10 теңгеден. Соның образын жаңағыдай жаттайсың, қимылы қалай мысалы, шалбарын көтере ме, көзін жұма ма, биле саусағын бүйте ме, қандай жерде қандай қимыл жасайды, дауысын келтіресің уже. Иә, короче, сені Мақсат Толықбаев ағаңыз деп атыр, короче, журналист. Сосын мен ойладым, аяқ астынан не бүлдіріп қойдым, тыныштық па екен тағы. Бірдеңе бүлдіріп қойған жоқпын ба деп өзімнен. Және негізгісі ол астындағы контроль жасап тұру керек отты. Иә, отты контроль жасау керек. Аха, отпен пісетін тамақ па негізі қалай? Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Бүгін бізде эксклюзивті сұхбат, айтылмаған әңгіме. Арнайы бүгін Бек бауырымыздың үйіне келдік. Қазір ауласындамыз. Құдай қаласа қазір палау пісіреміз. Ет болады. Ей, тамаша сұхбат болайын деп тұр. Қызықтың дәмін қазіргі сұхбаттан көретін боласыздар. Жүріңіздер кеттік. Қазір енді аулаға келдік. Мына жақта Бек бауырымыз отты жағып қойды, қазанды қайнатып жатыр. Самауырында болады, басқа да болады. Ең бастысы қызықты әңгіме болады. Айтпақшы, бүгін бір емес, бірнеше адаммен сұхбаттасатын боламыз. Әнші, асаба, ақын, тамада, саясаткер. Ей, осы қасиеттердің барлығы, осы дауыстардың барлығы бір жігіттің бойында бар. Ал қызықтың бәрі, ей, қазір айтам, жүріңіздерші, көріңіздерші. Бек бауырым, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, қалайсыз, Батыр Мұрат? Келдік. А, келдіңіз. Қош келдіңіз, иә. Біз келдік. Бүгін қазан ошақтың басында бір керемет әңгіме болсын. Құдай қаласа. Отты жағып жіберіп, майды құйып жіберіп, лап еткізіп, әңгімені майына ағызамыз дейсің ғой. Ал, жақсы ғой. Бастаймыз. Қазанды жағып қойды. Мына жақта күріш бар, ет бар, басқасын дайындап жатырмыз. Осы дастархан басында асықпай отырып, сіздерде дәм татып, бізде осының басында бүйтіп отынды салып қойып, тұтатып қойып. Иә, мына балтамен бүйтіп арасында отын бұтап ауылдағыдай кәдімгідей. Сонағы атадағыдай баяғыдай. Опа деп қойып. Жақсы ғой, ауылда жүріп отын бұтап, аяқ астына қитпақ біттік қой осындай жағдаймен. Қарапандыққа не жетсін. Мынадай керсенді біраз ұмытып қалып едік негізі ше. Біраз ностальгияны, қазан ошақты деген сияқты. Сол ғой батеке. Бек бауырым, енді сіздер білетін шығарсыздар, мүмкін көрмеген шығарсыздар. Жасын уақытында, есіктің алдында Бек бауырым, енді Бек деп айтайын, негізі Бектің азан шақырып қойған есімі Бек Махамбет. Бек Махамбет. Фамилиясын айтсаңыздар, қандай керемет. Байтұрсынов. Бек Махамбет Байтұрсыновпен бүгін сұхбаттасуға келдік. Алла қаласа, қазір бір керемет сұхбат болар. Осының алдында видео көрген боларсыздар. Жаздың уақытында есіктің алдында отын жарып отырып, түрлі дауыстарда, қызыл спортивтімен. Сол бір видео кең тараған еді. Иә. Тұрсынбек қабат кеттік. Мен вообще таң қаласын догадливый бар ғой. Ауылда еш нәрсе өзгермейді. Бір сезді, бізде балдарды шақырып аламыз. Сөйтіп братчиктерді қаушаймыз аққа, қола, неше түрлі нәрселерге кәдімгідей бар ғой. Чипси алдыртып алып аққа, қазанды ортада отырып кәдімгідей, насып айнатып алып аққа, әртүрлі әңгімелер жіберіліп жатады аққа, братчиктерді точка-точкаларға жіберіп жатады аққа бар ғой. Ауылдың табиғатына ештеңе жетпейді аққа бар ғой. Неше түрлі қызықтардың барлығы ауылда. Күтіңіздер. Бек, енді мынау өнерге қалай келдің негізі? Мына ауылда дауысты жазамын деген ой болды ма? Сөйтіп танылам деген ойда жоқ болды. Ондай ойда болған жоқпын мен. Мынау Сунағата ауылында, Қызылорда облысы Жаңақорған ауданы Сунағата ауылында керемет отын бұтап отырғанбыз бір. Сонымен нағашы інімдер бар тұғын, келіп. Аға, осындай сіз пародия салатыныңыз ғой деді. Мына жарайды, пародия саламыз. Сонымен жаңағы соткасын тосты рас. Түсірейік, осындайлар негізі хит болып жатыр қазір деп. Сосын мен айттым, ей, ыңғайсыз емес пе? Жоқ, ыңғайсыз емес, ештеңе алмайды. Үстімізде жаман киім ауылда білесің ғой. Вот, мен отын бұтап сөйтіп, отын бұтап отырып сразу жаңағы бастадық қой. Кім дауыстан бастайсың? Өзің айтып отыр дедім мен. Біледі ғой, мен қандай дауыс салатынымды барлығын. Сөйтіп жаңағы Тұрсынбек аға деді. Оны Тұрсынбектен басталып кетті ғой. Ауылдың әңгімесін айтып жаңағы күшті болды. Вот, аққа бар ғой, осылай
керемет сұхбат болады деп вообще ойлаған жоқпыз аққа бар ғой. Керемет аққа бар ғой. Вообще кәдімгі оттың айналасында палау пісіріп аққа бар ғой. Кәдімгі ауылдың айналасына біз қайтып келген сияқтымыз аққа бар ғой. Бұл негізі өнер. Білмеймін енді, әркімге бұйыра бермейтін өнер ғой. Әркім өз дауысымен сөйлейді. Бір басқа дауысты салуы деген сияқты, тіпті бір жұлдыздардың дауысын салуы, аунытпай, құсатып салуы деген сияқты. Мүмкін олардан сын естіп қалам деп қорқу деген барса, құсатпай қалып жатсаң, ей, сен бек бауырым, оны қоя салсай деген сияқты. Қалай келді негізі? Бала кезден сөйтіп салып үйрендің? Иә, 7-ші сыныпта мен Жанар Айжанованы салдым алғашқа. И? Иә. Әсем әуені сарнайдай деп. Ол кезде мынандай өлең еді ғой. Мен қазақ қыздарына қайран қалам, мені юбка киіп тайраңдаған деп сөз өзгертіп алғанбыз өзімізді әзілдеп жаңағы. Сөйтіп мектепте хит қылып айтып жүрдім. Құсай деген ұқсай деген дауыс деді. Сонымен ол кезде бір ғана дауыс бар. Иә, бір ғана дауыс. Басқа репертуарда жоқ әншіде. Репертуарда жоқ ешкім. Сонымен Алматыға жұмыспен келдік 2015-те. Құрылыста істеймін мен өзі 2015-те. Құрылыста істеп жүріп жаңағы Уәлібек көкеміз салып көрейінші дедім бір күн. Сөйтіп Нұржан Төлендиев ағамыз салып көрейік, екеуін әңгімелестіріп көрейік. Құрылыста істеп жүр жаңағы. Арматура қалап жүріп жаңағы. Өзі цемент құямыз құрылыста 2015-те. Сөйтіп жаңағы сразу сөйтіп істеп жүріп. Көрермендер қасындағы достарың? Иә, көрермендер менің осындай достарым жаңағы айналамдағы. Палау істеп бірге тамақ ішіп жүрген. Құрылыста жұмыс істеп жүрген балалар. Олар көріп алған Жанар Айжанованы салады. Иә, Жанар Айжанованы беске біледі ол кісілер. Только Уәлібек пен жаңағы Нұржан Төлендиев ағамызды қайталап жүрмін мен ішімден. Дайындалып жүрмін, бірақ келмейтін сияқты. Әмім солай бақ балада екен деп айтып жүрдім. Бір келді бір күндері. Дайындықпен келеді ғой. 3-4 айда келді. Уәлібек Абдірайым ағамыздың дауысы керемет болды енді. Өзінің бір андай несіне келеді ғой, бір дайындалып бір нормасына келеді. Сол кезде бір дайын болған кезде бірден сол жігіттерге көрсеттім ғой. Әдемі болды. Мынау кәдімгі шапала құрып, мына мен сен Тұрсынбектің жобасына бару керексің деп сөйтіп жаңағыдай балалар енді білесің ғой. Өнер сыйлаған халық. Итеріп итеріп жетті. Көңіл ашар деген жоба болды Нұр-Сұлтан қаласында. Көңіл ашар деген 2015 жылы. 2014-те базар жобалығына қатысқанбыз. 2015-те көңіл ашарға жіберді сол стройкада жүрген жерімнен. Бірден көңіл ашарға барып, одан құлап қайтып, не болып кетті бұл деп. Сөйтіп пародиялармен барғанбыз сондай. Қызық болды. Қайратпен төгіп салып жүрдім ол кезде. Ал біз не лайк? Қазір ет қайда? Етімізді ұмытып кетерміз қазір. Біз енді әңгімен барысында тамақты да ұмытып кетпейік енді. Палауымызды салып, жаймен асықпа, енді мынау піскенше біраз уақыт бар ғой. Етіміз дайын. Қазір енді сахналарға шығып жүрсіз ғой. Болмаса үлкен бір жобаларға қатысып жүрсіз. Қанша дауыс бар? Санамаппын соны. Санамапсыз ба? Иә, санайық соны бірге. Иә, кеттік. Кім бар? Нұржан Төлендиев ағамыз бар. Уәлібек ағамыз бар. Тұрсынбек ағамыз бар. Жанар Айжанова, Еркін Нұржанов, Бекболат Тілеуханов, Қайрат Төнтеков. Сосын кім бар тағы? Жүрсін Ерман ағамыз бар. Сосын Елбасы бар, иә, Елбасы. Сосын Кемпірдің дауысы бар, Шымайна апамыз, иә. 10 дауыс бар екен, аға. Бектің өз дауысы бар, 11 дауыс. Теннис бар еще, теннис бар, еще сотканың дауысы бар. 12. Иә, сосын ойыншық бар, мягкий игрушка. Кете береді. Кете береді, сосын анау мамамның дауысы бар, папамның дауысы бар деп ұрасың. Енді бар дауысты есептегенде, в общем, сайлау жақсы өтейін деп тұр деп отырсың. Былай енді кәдімгідей сөйлететін 10 дауыс бар. Аха. Иә, өнер азаматтарының 10 дауысы бар екен, оның ішінде елбасымыз да бар. Аха. Бүгін бір елбасының атынан да бір құттықтау жіберейік жаңа жылды. Алла қаласа. Иә. Одан кейін барып жаңағыдай елбасына енді өзінің бір салатын адам бар, бірақ оны өзінен рұқсат сұрап неғылғанбыз, бірақ ол кісіге айтқан, сала беріңдер, если сала алсаңдар деп сөйтіп айтқан. Талас жоқ деді. Иә, талас жоқ деді. Дәркен бауырымыз, Дәркен емес пе, Тараз? Иә. Жамбыл облысының тумасы. Ол кісіден сұрап еді, ол кісі сала беріңдер деді. Үйден тұз алып келсейді, Әукенай? Тұз. Сен Қайрат Түнтеков енді бізде әнші ғой. Аха. Сонда ән айтасыз ба? Иә. Әлде дауысын ғана салып сөйлейсіз ба? Сергей Ибрагимов не бар, бауырымыз бар сосын. 11 дауыс болды. Иә. Көп қой негізі, просто 11 салып. 11 адам. Біраз дайындықтар керек болды қой кішкене сонымен. Ол кісілер салмай тұра тұрып. Аспаздың жігіттері. Ана Қанат бауырымыз келді біз арнайлап қонаққа. Қанат Абдыраман бауырымыз мынау. Біз бәлкім тағдыр үшін күресуге кішкентай қыз деген өлеңді айтатын бауырымыз. Қанат бауырым. Иә. Кем мұнда Қанат бауырым? Сол менің
өзімнің алдымнан ерген бауырларым. Сатқа. Хитаның дәйтіп жүр. Мынау Бек ағамның құрметін айтып жүрейін онда. Сіздер үшін қанат Абдраман, кішкентай қыз. Біз бәлкім тағдыр үшін күресуге кішкентаймыз. Сол үшін жыламай жүр мені ұнатқан кішкентай қыз. Өмірде мұңаймауым мен сағынбаудың жолы жалғыз. Кім білсін тағдыр жасса біздер қайта жолығармыз. Біз бәлкім тағдыр үшін күресуге кішкентаймыз. Сол үшін жыламай жүр мені ұнатқан кішкентай қыз. Өмірде мұңаймауым мен сағынбаудың жолы жалғыз. Кім білсін тағдыр жасса біздер қайта жолығармыз. Аш Алла. Депутат болып бүгін қала болады деп келдің бе? Ойда жоқта келіп қалдың ба? Негізі шақырған. Арнайы өзі шақырған жігіт келді, шақырады. Қала болуға шақырады. Мен ағам бұл анау айтады ғой, алдыңнан шыққанда аға тұт дейді ғой. Аллаға шүкір айтамын. Осылай біз жақында араластық, бір жыл әлі бола қойған жоқ. Бек ағаммен араласып келе жүрген бе? Аллаға шүкір, бірақ бір 10 жылдан бері араласатын адам сияқты араласамыз. Сен өнеріңе таласы жоқ па? Сен әндеріңді айтамын деп даусын саламын деп. Ондай ешқандай андай іштарлық мен көрген жоқпын. Алла разы болсын бұл кісіге. Тек қана інім осы ғана. Алла разы болсын ақшада. 7-ші сыныптан бастап біздер анау Бауыржан шоу деген болды ғой. Бауыржан шоу ағаларымыз білесіздер ғой, театр. Сол кісілердің кассетасын ауылға келеді. Ең алғашқы біз барып алып келеміз ауданнан, барып Жаңақорған ауданынан. Шалқия алып келеміз. Шалқия деген ауылға алып келіп, сол жерде ауылда Есқара деген інім бар. Сол бар. В общем, 83-те бір Жомарт деген ағамыз болды. Сол кісілермен Ұлан деген ағамыз болды 83-те. Сол кісілермен бірге алып келетінбіз ауылға кассетаны, қарайтынбыз. Сосын кешкісін қайталайтынбыз, қайталап дайындалатынбыз. 2-3 күн дайындалып барып, ана ауылға кассета кірмей тұрып, біз барып, бірінші күні барып кассетаны әкеп, сол Бауыржан шоуды қайталайтынбыз ғой. Сөйтіп 3-4 күннен кейін ауылға концерт беретінбіз 10 теңгеден. Клубқа, ауылдың клубына, ол кезде клуб жоқ, мәдениет үйі деп қоямыз енді өзімізше. Жаңағы активизал ауылдың, Шалқиядағы активизал жоқ, активизалда беретінбіз. Сөйтіп содан үйдегілер қарсы болды, сен актер болғанда не істейсің деп. Анам бірінші, анам қарсы болды, сөйтіп тыңдамадым ешкімді. Шыны керек, мен өзім актер болғым келді, киноға түскім келді. Арман қуалап, сол 2015-те Алматыға келдік, 2013-те Асабалықты бастадық. Сол бірінші салған дауысым сол Жанар Айжанова болды ғой, дауысы салам деп. Сөйтіп жобаларға қатысып жүрдік. 2014-те Базар жоқ алаңы болды, 2015-те Көңіл ашар, 2016-та Бурабай әзіл фест болды, 2017-те Қытаға қатыстық. Дауыстардың арасында ең қиын дауыс кімнің дауысы бұл? Ең қиын дауыс Жұбаныш ағаны салдым, бірақ кейіннен сала алмай қалдым, уже қиналып қалдым. Қиын дауыс сол дауыс болды. Дауыстарды салып жүрген кезде кейде бұл әншілердің өздерінде болады ғой, біреудің әнін айтып жүрген кезде бір әннің нақышын келтіре алмай жатады деген сияқты. Енді сіздікі қиын да, тікелей сол жаңағыдай адамның өзіне дауысын саласыз деген сияқты. Соның жаңағыдай схемалын, соның в общем соны жаттайсың ғой. Шыны керек оны қалай жаттайсың? Құлақ қап дейді наушник, соны киіп алатынбызда құлақ наушникпен жаңағы қарайсың, бір адамды зерттейсің. Зерттеп соның образын жаңағыдай жаттайсың, схемалы қалай, мысалы шалбарын көтере ма, көзін жұма ма, или саусағын бүйте ма, қандай жерде қандай схемал жасайды, дауысын келтіресің уже. Схемалдан кейін дауыс, или бірінші дауыс келтіріп аласың, сосын схемал екінші. Жаңа кімді мысалға, Тұрсынбектің қандай схемалдары жиі қайталайды? Жиі қайталайтын схемалдары мынау ғой, ол кісінікі мынау. Көбісі шалбарын көтеріп, көзін жұмып, сосын терін сүрте беретін, сосын мына саусағы көтеріліп кететін. Иә, постоянно үнемі осы саусақ көтеріліп тұрады. Бүйтіп тақа бар ғой, біздер жондаймыз ба дейма қа деп тұрып кәдімгідей. Біздер негізі не ғой деп тез сөйлейді ол кісі, оратор ғой енді. Оратор болғаннан кейін ол кісінің өте керемет, ол кісіні өзім мен өнерді сыйлаймын, бағалаймын. Ол кісінің жобаларына да қатыстық мойындаймын ол кісіні. Талант қой ол кісіде былайша келгенде. Айжанова, Жанар Айжанова. Иә, Жанар Айжанова. Көбінесе ол кісінікі дауыспен не алады. Сосын шап аузыңды деп, шап сай деп. Көбінесе кинолардағы дауыстарды шап аузыңды деп сериалдарда ойнады көбінесе. Сондай дауыстар. Бек бауырмен елбасында дауысын салады, елбасының дауысын салу не болған жоқ па? Шамалы қорқыныш. Қорқыныш болды, иә, бірақ негізінде оны салғым келмейді көбінесе, көп жерде. Өйткені шикілеу әлі, көбінесе жерде шикілеу болғаннан кейін салмай қояйыншы деймін. Өйткені салғым келеді, бірақ салуға да болады былайынша, бірақ оны салып жүрген дауыста ғой былайынша, бірақ қорқақтаймын да кішкене. Анандай дұрыс шықпағаннан кейін ұят та, бір жұртқа көрсетуге. Просто әлі пісіріп жатырмын. Бекболат Тілеуханов ағамыздікі екеуінікі сол. Екеуіне дуэт жасасам ба деп отыр. Бекболат Тілеуханов ағамызбен сол Елбасы екеуін бірге сөйлестік.
Бек орым жүгіріп барып, осы сұхбаттың арасында етін қарап, тұзын салып, үстіне жаңа пиязын турап деген сияқты жүгіріп келіп жатыр. Енді сұхбатымызды жалғастыра берейік. Енді осы ең бірінші адамдарды бір демейтін болады ғой. Сен жарайсың, қолыңнан келеді деп. Кімдер болды ең бірінші демеушілер? Ең бірінші демеушілер ма? Ең бірінші дауысты салып бастаған кезде жанар апамыз деген сияқты. Мектепте менің сынып жетекшім болды шыны керек. Кенбаева Зайпан деген апайымыз болды. Сол кісі маған айтты, сенің нең сәйкес келетін образдарың барлығы, сен негізі өнер адам болу керексің Бек деп солай бастады. Ең бірінші әңгімесін жеке қалып кеткен, мен енді бұзықтау бала болдым шыны керек, мойындау керек. Сабақты қатты бүйтіп анандай оқыдым деп айтпаймын, төртпен үшпен оқыдым. Бұзықтау бала болдым, соны мектептің соңында алып қалды сабақтан кейін. Сөйтіп сен негізі өнердің баласысың деп маған сөйтіп сол жерде алғашқы КВН-де жарыс болған, КВН-де бірінші орын алдық басшында, содан кейінгі айтқан әңгімесі апайым. Сол кісі ғана қолдады ғой мектептің қабырғасында жүргенде. Университеттің қабырғасында жүргенде енді университетте бізде барлығы қолдады. Қолымнан келеді, бүткілін жасай аласың. Мен даже анау ағайлар, декандардың дауыстарын салып сондай болды. Шыны керек, анау шалбарын көтеретін жерін көтеріп, жаңа бите беретін жерлерін келтіріп, Мұрат деген ағайымыз болды. Сол кісілерді салып, содан басталды. Сол университетте көпсі қолдады. Сол Жанар Айжанова қосылды. Содан кейін айтыр 2015-тен былай қарай. Негізі бұл 10 жылдан келе жатқан дүние ғой. Пародия саласы. 10 жылдан келе жатыр. 10 жылдан бері дайындалып келе жатқан дүниелер ғой. Әртүрлі нәрселерді салды. Кейбір дауыстарды салған кезде хабарласқандар болған жоқ па? Болды хабарласқандар. Мен иә осындай құттықтап берші. Осындай жерде құттықтап андай аудиоға не WhatsApp шыққан кездер құттықтап берші осындай дауыспен мысалы кемпірдің дауысымен құттықтап берші деп. Кемпірдің дауысымен құттықтап беретін жаңа 70 жастарды, 50 жастарды. 5 мың теңге, 4 мың теңге айтып, елден саған ақша салып жүреді айтып. Сондай сондайлар болды. Кемпірдің бір дауысын салып жүрейікші, мен апам дауысын салмаған біраз ой, жәнім қалай амансың ба? Қатырадай мына бала бар ғой. Ерінбей Қызылордадан келіп отыр ғой сол Алматыға. От жағып осы көзі келатыр дегеннен соң сол немерелеріме палау жасатып өзінде сол от жағып ой вообще әлдің кеткеніне қанша жыл болды деген сияқты сол одан кейін палаушыең соңғы рет сол палаудың несінде жүр сол шал қайтыс болғасын жегеріп содан соң анау шал ағаштап өлді деп жеріп отырсаң өзінің қиындықтары бар шығар негізі дауысты іздеген кезде қиын болады аға мысалы бір дауыстар болады өзіңе сәйкес келмейді бірақ оны қинап зорлықпен салатын дауыстар болады аға өзіңді қинайсың кішкене бір 4-5 ай ең ауыр дауыстар болды Жұбаныш ағамыздың дауысы шыны керек өтірік айтпай ақ қояйын 2 жылдан аса дайындалдым ғой 3 жылға дейін почти Жұбаныш ағаның дауысы салдым бірақ түбінде жеттім бірақ кейіннен алып кете алмадым ол кісінің дауысы қиындау ғой енді негізі қазақстанда пародия жанрында жүрген азаматтар көп па көп сен сияқты көп бауырларымыз да бар көп оның барлығын тізбектеп айта берсең жетеді негізі бірақ жарыққа шыға алмай жүргендер қаншама бірақ білмеймін енді құдайдың өзі бір беретін шығар уақытын күту керек шығар мен де мысалы 34 жасымда осындай бір пародия шығады деп ойламадым отым тауып отырып қарап отырсам сол аяқ астынан берілген бақша құдайдан келген кімді мысалы солардың ішінде мықты деп есептейсіз қайсының ішінде сол пародистердің ішінде ма Аманғали Сыпабеков ағамыз айтуға болады мысалы мықты деп универсал өзінің маманы ғой енді ол кісінің сол кісіні ғана былайша енді бірақ мойындауға болады иә асқар бауырымыз бар сіздің асқар иә асқар бауырымыз бар пародия саласында көп негізі еңбек етіп жатқандар бірақ енді дәркен бар иә тоже назарбаева елбасысы назарбаевтың салады мен иә мойындамы болды ғой енді ол жігіттер қайсы бірін айта беремін соны жаман пікір жазған жігіттер де болды кезінде басында ма иә басында ой сен просто әшейін дауысты келтіре алмайсың тек қана әшейін просмотр енді мен өзім дауысты келтіремін ойбай мен мықтымын мықты номер один пародистпін деп айтып жатқан жоқпын ғой мен бүткіл әлемге просто отырдым да салдым мен сендерді басып озамын деп жатқан иә мен басып озамын ойбай сендер де мықтымын номер один тамадамын номер один жаңағы пародистпін осындай деп жатқан жоқпын бірақ енді ол жігіттердің оны түсіне алмадым бірақ ондай пікір жазғанына бірақ енді қаншама жобаларда бірге жүріп болды ғой бірақ білмеймін иә оны білмеймін иә ондай көре алмаушылық па может білмеймін мен түсінбедім бірақ менің дауыстарым ұқсамайтын болса может сондай бір пікірлер жазбайтын еді ғой мысалға дауыстар ұқсамаса солардың кейіпкерлерін ала бастадың ба дауыстарын сала бастадым солар салып жүрген дауыстарды ол кісілердің дауыстары болғанда ол кісілер салмайды ғой көбінесе оларды иә мен бір салған бірақ бір екі пародистер бірақ енді оны ол именно ол кісілер айтқан жоқ әңгімені басқа кісілер айтып отыр ғой ол дауысты салмайтын кісілер әңгіме айтып отыр дауыс салмайтын иә мүлдем ол кісілердің дауысын салмайтын басқа дыбыс салатындар
Пікір жазғанда жаман пікір. Мейлі, оны жаман пікір жаза берсін маған. Жоқ. Хабарласқан жоқ. Жоқ, ондай. Ондай іштің айтпады, ондай іштің болған жоқ. Ешқайсы ештеңе жоқ. Бірақ Тұрсынбек аға таниды мені. 2014-тен бастап базар жоқ алаңы. Базар жоқ алаңы 2014-тен бастап. 2015-те көңіл ашарда бірге болдық. 2017-те қытада бірге болдық Тұрсынбек ағаларымызбен. Ол кісілер таниды мені, беске біледі. Алматыға қай жылдары келдің? Қай жылдары? 2015-те келдім мен Алматыға. Содан стройкаға келдім ғой. Құрылысқа иә. Иә, мен өз негізі тамадалықты 2013-те бастаған адам. Бірақ 2013-те тамадалыққа жолым болмады, 2014-те болмады. Алматыда бетімді қайтарған тамадалар да болды. Сенен тамадалық шықпайды деп. Жарайды деп соны. Тойдың үстінде ма? Иә. Кәдімгі кіріп бір вық жасаған кезде қайтарып жүрген тамадалар да болды. Қой бауырым, қоя сал тамадалығын сен. Қазір той басқарасың? Иә, той басқарамын біз. Аллаға шүкір. Қазір енді той жасап жатқандар бар ма? Бар иә. Ашылды ғой. Ашылды ғой иә. Тойханалар ашылды. Жасап жатыр. Мен жасырын болмаса енді тойда қанша ставка? 200-250. Онда көп емес екен енді сапты қымбаттай емес екен бір тойды басқаруға. Бір тойда шамамен қанша адам? Әртүрлі 300-400-500. Енді оның ішінде ең көбі азы 150-200. 200 адам. Ең азы 100 болып 100 адамға дейін басқарып. 100-ден вообще 500-ге дейін. Енді қазір енді басқа жаққа барамын. Астанаға көшемін деген ондай план жоқ. Жоқ, ондай жоқ. Тек осында ошақта, иә, осында тірлік. Қазір енді осында орта қалыптасты ғой. Иә, орта қалыптастығы. Қазанға піскен палау бөлек енді. Мен істеп жүрмін, неге істеп жүр ғой палау. Чеснок салмаса болмай ма? Болмайды. Өзбекстанда сүйіп істейтінбіз біз. Өзбекстанда стройкада жүргенде мынандай очтыға мынандай нәрсе қосады деген бізді біздерді. Жібересің. Құдай сақтасын, әзілдеп жатырмын тағы. Тарап кетіп жүрміз. Бұл не бұл? Телефрау. Плов. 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 Иісін көріңіз енді, батаке. Енді қазір мынандай сұхбат жасай беретіндер аз шығар. Қазан ошақтың басында тамақ істеп. Конечно. Енді иісі бөлек, мына жерде экранға бере алмаймыз, енді көрсете алмаймыз. Иісі мына жақта оттың иісі, ошақтың иісі, бұрқырап жатқан будың иісі деген. Әдемі иә. Чеснокты салған кезде оның иісі, мына жақта еттің иісі. Мына экранға бере алмайтын шығармыз. Палау істеуді ма? Бала кезімде үйренгенмін негізі. Иә. Мамашка сабаққа кетіп, мұғалім ғой енді мамашка, кетіп барып сабаққа тамақ істеп қой дейді кейде баламды. Иә, кешке тамақ істеп қой дейді мамам мектепте азаннан кешке шейін. Сол анам кетіп қалған кезде сол палау істеп қоятын. Қолымнан келетін осы болатын. Қабалды кешке осында үлкен қазанға істеп қойды. Жоқ, негізі үйде ғой қазға. Бірақ енді үлкен қазанға осы 2020-да карантин болды ғой. Сол кезден бастап үйрендім. Қайда кеттің қанатжан? Деп қоямын. Екі ағайындымыз, екі ұлымыз, Бақытжан деген ағам бар. Ол кісі қазір Шалқияда, анаммен бірге тұрып. Мен осы Алматыда, семьяммен осы. Уақытша. Үйге өнерге жақын мамашка болған негізі. Өзі. Жоқ, пародия салмайды, өлең айтады ол кісі. Тойлардың гүл, әнге жақын. Ал нағаш сен көлеңдей ау деп өлтіреді ол кісі. Иә. Сондай. Әуелеп отырады, тойға. Ойбай деп, құдайлықты бермейтін апалар болады ғой. Солай болып тұр ғой, в общем. Таза шымен апалар. Ана күрішті бір жуып жіберейік, жігіттер. Боқ қалды уақыт, аға. Күрішті бір жуып жіберейік. Әкел аға, күрішті. Сал. Негіз білмеймін, атпен жұмыс жасаймыз біздер ауылда. Атқа мініп жаңағыдай көкпар ойнаған жақсы көреміз ауылда өскеннен кейін. Тағы не тігін жақсы көремін, тігін тіккенді. Сосын жаңағы әйеліме көмектескенді жақсы көремін. Андай ғой. Подкаблу үшін емесің просто. Мен өзі сондай жақсы көремін, сыйлаймын просто әйелімді деп асың. Аналарымызға мен айтайын, анама көмектестім да ағам басқа ауылда болды, мен өзім жеке
Өзім анамның қолында болғасын, анама көмектесіп өскен баламын ғой негізі. Сосын жақсы көремін жаңа тамақ пісіргенді. Жаңа қазір енді әкеңіз анаңыз қай жақта? Қызылордада. Иә, жаңа қорғанда, Шалқияда. Алматыға барамыз деген ниет жоқ болды. Келем білмеймін сол, келтіре алмай қойдым оқсылар. Келеді де 2-3 күн болады, құрсын қалаларын өкпем қысылды деп қашып. Қазір енді Алматыда үй салғаннан кейін келе шығармын осы үлкен үй салған. Иә. Е, осы биыл алдым, 2020. Видео біреулер арқылы әрең сұрастырып, қандай таза жер ма деп, ешкім дәрі сындырмаған ба деп, дәрі сындырмаған деп, қандай арты таза ма деп, ұрланбаған ба деп, жаңағы документімді ұрлай бергендер бар ғой, сондай жер ма деп. Қазір енді үй саламын деп отырсың. Алла қаласа, иә. Үй салсақ деген арманымыз бар. Иә. Бек енді жігіттерге болсын да. Палау дайындау үшін осылай не керек? Күріш керек, май керек. Сосын отты жағасың, одан кейін бар. Май құясың, май құйған соң пиязды қуырасың, пиязда тұшытып аласың. Майды қанша ұстайсың? Майды ма? Примерно бір 10-15 минут қой. 10-15 минут. Одан кейін пияз саласың. Пияз саласың. Пияз күйу керек обязательно. Немесе майдың несін алып тастайсың ғой. Дәмінің. Пиязды алып тастайсың. Сосын қайтадан ет саласың бірінші. Ет, иә, еттен кейін. Иә, 10-15 минут қуырасың етті. Қызарғанша. Сосын артынан пияз саласың. Пияздан соң сәбіз, сәбізді қуырып аласың жақсылап. Пияз сәбіз қуырылғаннан кейін күрішті жаңа жуып, көріп алдыңыздар өздеріңіз аға. Бетіне салып жаңада су құйып. Енді қазір араластырып қояды да қайтадан басып. Иә, аға Алла қаласа. Аға Алла қаласа. Одан кейін процесс. Суды көп қажет ететін тамақ қой. Одан кейінгі процесс бастырмалау дейміз жаңағы ауылда бастырып қоятын қой жаңағы қымтап дейді ғой бізде қымтап қоямыз сол қазір енді мына пакет алып келеді пакетке қымтап олар деп бұрқылдап піскеннен кейін ашамыз иә ашамыз алла ол уақыттан кейін дайын бола ма да дайын болады аға бір тағы да бір су құйып жүретін кезіміз болып қалуы мүмкін егер де если дайын болмаса суды қоя суды ауыздау болып жатса астына отты және негізгісі ол астындағы контроль жасап тұру керек отты иә отты контроль жасау керек аха отпен пісетін тамақ қой негізі палау басты аз болу керек оты қатты да болып кетсе болмай қалады енді бүгінгі қонағымыз Тұрсынбек Қабатов вот аға бар ғой біздер бұрындары далада сұхбат өткізбеген біз аға бар ғой таң қаласың ғой осындай сұхбатқа ештеңе жетпейтін сияқты аға бар ғой бәрібір қанша сұхбат болды иә қанша сұхбаттар болды бірақ зданияның ішінде кофемен аға бар ғой бірақ далада палау пісіріп кәдімгідей даланың таза ауасындағы сұхбат бірінші рет болып жатқан сияқты аға тем более батыр бауырымызбен аға бар ғой кім ойлағанбыз бүгінгі сұхбатымызға ойда жоқта жанар айжанова кіріп келеді деп әсем әуені жаралайды ай күнде бұндай таза ауада сұхбат болмайды ай жап аузын ойбай ай ойбай ай деп енді бізде келесі қонағымыздар мына жақта келетін бекболат ағамыз келе жатыр еді мына жаққа ол кісіні де күтіп алу керек қазір бұл қазақтың мынау далада отырып мынау кең жазиралы елімізде кең мысалыға қаншама блогерлердің жасамаған дүниелерін жасап жатыр деп жатырмыз ғой енді батыр бауырымызға алла разы болсын осылай келіп біздерді алматыға келіп қаншама көтерілмей жатқан таланттарды көтеріп жатқаныңа рахмет мысалы алланың нұры шығсын бауырым аман бол тек қана осындай жақсы бір жақсы эксклюзивті сұхбаттар көп болсыншы бауырым бекболат аға енді мына сіз отырған орындықта елбасымыздың өзі отырған сол кезде мына бір сөзді айтқан еді ма өзі есіңізде шығар көрген шығарсыз сіз құрметті отандастар барша сұхбаттардың ішінде мынау батырдың сұхбатына жетпейді ма деймін да деп бір келтірмесек те енді келтіріп қояйық жобалап уәлібек көке болса деймін да например осы жерде әлі солар болып қалады екен да бұл далада түсікпен жасалмаған сұхбаттар далада жасалады екен да бұл сондай болып қалады екен батыр қарза болып жаным батыр екенсің жаным далада сұхбат алып жатсың жаным жаурасақ та білдіртпей әйтеуір сондай бір сұхбаттардың бірі болатын да деп қоямын осы бір студияға келіп анда санда бір әу дейтін біз серік бауырымыз бар ибрагим өкінбеймін мүлде бұндай болмас күнде деп енді көрдіңіздер иә жүрек поезд кетті сұхбатымыз мощный болып кетті деп қояйын да ишман апамыз да келген өткенде студиямызға ооо бір тамаша тілектер айтып сол кезде жаным аман болыңдар жаным әрқашан
bloktarın köp bolsun janım. Osulay talanttardı kötürü ber awuldan çıkkan. Tek qana jaqsılıq bolsun, qumurlu bol janım Batır balam. Ey janım aman bol. Osunday ballar az Qazaqtın elinde. Tek qana osunday jaqsılıq bolsun, elimiz aman bolsun, kün şuwaqtı bolsun Qazaq elinde. Mınaw men siyaqtı ülken qariyalar, jastar köp bolsun. Umurlu boğundar olsun. Bata bir jübireyim endi. Abin. Abla umin. Abin, ay kollarını jayınlar. Jayınlar kollarını, jayat jirlerini, ben jayınsandar. Abin de kolumdu jayımen bir bata vereyim. Bergen de bata ne deyin. Ye kudayım oğundasın, kıdır gelip koldasın. Basaman mal tükülüp, bereke birlik ornasın. Dastarğanın bayı bolsun, pilim soğan sayı bolsun. Olsun da suhbatlarım kut bolsun batokan. Abin. Abin. Құдай қаласа алдағы уақытта мынау Шыңшыке дауысты әншілер бар ғой, Димаш Құдайбергенов, сол сияқты інілеріміздің, бауырларымыздың дауыстарын, сол кісілердің дауыстарын салсам ба деген жоспарым бар, иә. Көрген жоқсың ба? Көрген жоқпын, бірақ енді өнерде былай дауысын салсам ба деп, Құдай қаласа, Қанат Әбдіраман бауырымыздың дауысын салсам ба деп дайындалып жүрмін енді. Құдай қаласа. Сол көптеген кісілер бар, дайындалып жүрген. Сосын, иә, Әбеке бар ғой, Әбу Насыр аға. Әбу Насыр серік, сол кісінің дауыстарына дайындық үстіндеміз жалпы, Құдай қаласа. Көп дауыстар бар, бірақ енді мынау бұрын мынандай сотка болатын еді ғой, естеріңізге түсіріңізші. Оны әлі салған жоқпын, ешқандай жерде салып көрсетейін сіздерге. Мынау сотканың экранын басатын еді ғой, сол кезде мынандай дыбыс шығатын. Мына жерде естілмейді енді дыбыспен, бірақ сообщение келетін, иә, деп сөйтетін да. Ескі бір соткалар болатын кішкене, Samsung-тың ескілері. Деп, иә, сондай болатын. Сол енді дауыстар, сосын мягкий күрішкі болатын, білесіз ғой, мягкий күріш. Астында снес бар, резинасы бар. Сол дыбыстар. Мынау енді бәке, дауыстарды салып жатсыз ғой, жаңағы телефонның дауысын салдыңыз, мягкий күрішкінің дауысын салдыңыз. Жалпы оларды не үшін пайдаланасыз? Мысалы, өмірде керек бола ма, әлде бір скетчтерге шыққан кезде? Мынандай жағдай болды, мені мамамның сіңілісі бар, сол кісінің баласын қарау керек болды үйде. Жалғыз өзім не істеймін мен? Үйде бір грамм ойыншық жоқ. Амал жоқ, сосын соны енді жұбату керек, жылап атқан бала бір екі демет, үш демет сол кезде ініміз. Соны жұбату керек болды, соған жұбату үшін пайдаландым жаңағы. Енді бит-бит кімді салам, әркім салып атым, сөйтсем қарамайды ол, түсінбейді екен ғой, сөйтсем екіде, иә, оған қызық емес. Сөйтсем оған бір мягкий күрішкінің дыбысы керек болды, сонымен салайын деп жаңағы дыбыс пайда болды ғой аяқ астынан. Деп мына жақтан сигнал береді, сен бейнетеді айтасың, сықырлап деп бір салып жаңағы жұбатқаным бар жаңағы деп балам. Керемет өте. Игрушканы ойыншық мынау екіде қызық болып тұр ғой. Болды бұған, иә, бұған да қызық болып тұр ғой. Жалпы барлығына қызық сияқты. Игрушка. Солай шығып кеткен негізі. Ал дауыстарды, жұлдыздарды өнер азаматтары салған. Өзі өнер азаматтары салған кезде мысалға қызығасың жалпы. Біреудің сахнада тұрған кездегі бейнесін қарайсың. Салғың келеді. Өзіңе енді былайша қызық қой, былайша. Балалық деп мысалы салып жүрдік қызық қой. Қызық мақсатында салып жүрдік. Кейіннен осындай бүйтіп тойға шығамын, осы дауыстармен осындай нан табамын, өстіп жарыққа шығамын деп ойламаппын шыны керек. Қызық ретінде былайша енді қызығасың ғой, өнер адам болғаннан кейін ол кісіге ұқсамасаң да ұқсап бақ дейді ғой біздің қазақ. Сол жаңағыдай ұқсағым келіп жаңағындай еліктеп ондай емес енді. Жаңағыдай ұқсамасаң да әйтеуір сол кісілерге ұқсап бақ деп жаңағы дауысына қарап, дауысын жаттап, жаңағы іс қимылдарын, әрекеттерін сөйтіп бір кісіні салу үшін бір кісіге бір ену керек сияқты, сол кісіні жаттау керек, сол кісіні қайта қайта тыңдай беру керек, сосын барып жаттайтын сияқты. Мен өзім сөйтіп жаттаймын мысалы, құлаққаппен жаңа айтып отырмын ғой, наушникпен дауысын жаттап, тынық жерге өзім жалғыз бөлмеге кіріп аламын, бір бөлмеге кіріп алып жаңағындай дауысын жаттап, міндетті түрде сол дауыстарды салуға тырысамын. Тойға шақыратындар көппен негізі? Тойға шақыратындар бар, Аллаға шүкір. Енді Алланың берген несібесі шығар ол. Көбінде кімді сұрайды? Көбінесе Тұрсынбек Қабатов ағамыздың дауысымен басқарып берші. Әркім әртүрлі ғой. Мысалға біреулер айтады, мысалы біздің құрдастарды Уәлибек Абдыраев ағамыздың дауысымен басқарып берді деген сияқты. Ол үлкен кісілер ғой. Үлкен кісілер, иә. Сол жақ. 50 жастан жоғары. Шашады көргендер. Иә, 50 жастан 30-дан 50-ге дейін арман қарай ғой. 30 бен 50-дің арасы кейбір кезде сөйтіп Уәлибек көкем сұрап отыр. 40-40-тан кейбіреулер енді Тұрсынбек Қабатов ағаның дауысымен до конца басқарасашы дейді. Біреулер Нұржан Төлендиев ағаның дауысымен басқараса, әркімге әртүрлі ұнайды ғой. Біреулерге мысалы мен пародияны ұнамайды, біреулер айтты өзің дауысыңды басқара бер балам, не қыласы қиналып тұр.
Мен енді мынаған келейікші. Мысалы, жаздың уақыты есіктің алдында отырсың, отын шауып. И дос бала келеді сені. Мынаға түсірейік пародия дейді, да? Ана жақтан тақылдатады біреу. Сіз жазасыңдар. Мәкеңдер мешай дейді сіздің. Осы жерге деймін, да? Сол видеоға дейін бек, и видеодан кейін бек. Айырмашылығы қандай болды? Сен соған дейін мысалға не істеп жүрдің, и одан кейін қалай болды? Кім хабарласты, кім айтты, видео тарап кетті деп осында? Мен оған дейін негізінде, мен оған дейін ештеңе істеген жоқпын шыны керек. Мен видеоны мартта түсірілді ғой негізі. 2021-дің мартында түсірілді. Осы жылдың. Осы ауылда отырып? Иә, Сунағата ауылында, жаңа айтып отырмын ғой. Сунағата ауылында есіктің алдында отын бұтап отырып түсірілді. Жантөре деген нағашы інім келді да, маған келіп сразу түсірейік осындай осындай деді. Жарайды жарайды, түсірсің түсір дедім. Мен ерігіп отырған адам ғой, отын бұтап. Ауылда бізде жыңғыл от бұтап отырғанда ішім пысады ғой. Бірақ қасында бір әңгіме әлдесіп отырған адамды жақсы көресің ғой. Өзім сондаймыз, отын бұтап отырдым да, отын бұтап отырдым. Сонымен Тұрсынбек саласың ба деді маған. Сөйтіп Тұрсынбек салып сөйтіп тарап не қылды ғой. Сөйтті де болып тұрып инстаграмнан салады ғой Жантөре. Атымтаев деген жаңа нағашы інім. Инстаграмға салады, мен бұны салғанын білмеймін бірақ. Марттың аяғына сала ма, марттың 24-25-теріне ғой деймін пақ салған. Сондайға салып, мен оны білмеймін бірақ салған. Кейіннен бүйт, не қалам, баняға кеттім, баня осы көшетін аяқта келе жатырмын. Төртінші көшеден келе жатырмын, баняға келатсам, маған жолдас болады оны, сен тасым деген. Иә, короче, сені Мақсат Толықбаев ағаң іздеп жатыр, короче, журналист. Сосын мен ойладым, аяқ астына не бүлдіріп қойдым, тыныштық па екен тағы. Бірдеңе бүлдіріп қойған жоқпын ба деп өзіммен. Жаңағы сезіктенесің ғой, бірдеңе бүлдіріп қойдым ба, не болып қалды, тыныштық па екен деп. Сөйтіп жаңағы алдым да телефонды, бүйтіп инстаграмына кірші, короче, деп. Кірсем, пәленбай адам просмотр, короче, кеткен, короче, тып-тып-тып таралып кеткен, в общем. Пікірлер деген миллион, короче, Мақсат Толықбаев ағамыздың астындағы пікірлер. Сонымен риск тұрамын да, сөйтіп кеттім, риск тұрамын да, үй жаққа. Риск тұрамын да, костюм шалбарын алып аламыз. Риск тұрамын да, деп қуатса. Сөйтіп келдім үй жаққа, келіп автобусқа мінсем. Ойбай, жұрттың бәрі бір түрлі қарайды, бүйтіп. Бүйтіп бәрі аяқтарын төмен қарай, бүйтіп. Сол ма деп па? Сол ма деген сияқты. Автобусқа мінген адамға енді бір түрлі қарай ма, білмеймін, или мен үстім жыртылып қалған ба, мен оны кеткен ба, сөйтсем сол видео таралып кеткен екен ғой. Сөйтсем банядан киімсіз шығып кеткен ғой дейді. Үстінде киім жоқ деп айтсам. Бірден сол сондай болды жалпы. Мен білмеймін, бір күннің ішінде танымал болып кетсем, жұрттардың даусын салатын болсам, ойлаймын жұрттар бәрі бүйтіп амандасып сөйлесіп суретке түскісі келіп деп дауыс салып жіберші деп. Ондай не болған жоқ па, көшеде ұстап алып? Болды, болды, талай болды ғой. Қандай реакция болды? Реакция болғанда мынандай бүйтіп деп таңқалып не қалған жоқ, бірақ енді болады. Бүйтіп көшеде кетіп бара жатсаң, суретке түсейік келші бауырым, осындай осындай. Сен ана Тұрсынбектің даусын салатын бала емессің ба? Мысалы кемпірлерге шейін сұрап жатады, әй сен ана Тұрсынбектің даусын салатын бала емессің ба деп. Охранник кемпірлерге шейін сұрады ғой мені, мынау мерей жерде саяхат жақтарда. Тоқтатып алып, ол кісінің даусын салып берші маған деп, Уәлібек көкенің даусын айт маған, соны салып берші деп. Салып бересің енді, бірақ андай қатты бір андай кейбір кездер болады, жаңағыдай мазаң болмай тұрады ғой. Сондай кездерде енді ренжімеңші, басқа кезде салайықшы, или телефон номер жазып алыңыз, сол кезде бір тойыңызға шақырыңыз болмаса деп, сондай кездер болады. Көбінесе суретке түсіп, бірақ енді халықпен суретке түсіп не аласың, қарапайымсың ғой енді ауылдан шыққаннан кейін бәрімізді. Соның арасында бар ғой. Бүйтіп андай тәкаппарланып ондай ондай болмайды ғой. Тұрсынбектің даусымен тілек айтып жүрсің. Иә, ондай ондай болды, талай болды. Тұрсынбектің даусымен менің ағамның туылған күні еді дейтін мысалы, соған мысалы. Например, Ғани ағаң ба, мысалы, Ғани аға қалай істеп Тұрсынбек ағаның даусымен салып, сөйтіп құттықтаулар болды, талай болды Тұрсынбектің даусымен салып берісті. Ондай кездер болды. Даже андай біреуді бір достарымыздың, класстастарымыз арасында андай болды. Кемпірдің даусымен давай бір бойдақ баланы жынды қылайықшы деп. Шақырайық давай деп. Ондай кездер де болды мысалы. Мен кемпірмен жынды қылатын тұғым класстарымды көбінесе. Жаңағы ауыстырып ше. Ағамыздың ән айтқаны енді маған ерекше ұнайды. Бала кезімнен енді жігіттер квартетінде болды ол кісі. Сол кезден бастап ән айтқаны ұнайды. Еркін ағамыз ән айтқан кезі андай ғой. Бір ерекше дауыс, қоңыр дауыспен айтады.
Altınım senin elde himay jürmün al. Sebez gün orha şomalıp jatkan bir mınav. Arıltıp jatır altaylı kıska karmından. Sonda da bolsa yirmey jatır bir kırav. Kıymaza gelip sağınış attay kol borav. Kutkarar pirin özüne yarnab jör kırav. Sezimim örnek setinip kentsey bir jöbe. Kıyım emes eken kayğına karay kol borav. Altınım seni ellere himay jörmün nav. De, osu jerde ana jerde tuka. Nurdan ağamız qarağa qalıp tur. Ey canım, canım. Şirkin bəvrimin əni yaxşı qoy. Ənni tam sanasın qoy, bıraq palov qutub qaldı deyə atır qoy köçdü aydıqdan. Şimdi anasın. Palov nisə buruqrab gəzir şey. İyisi degen boşunu olub tur, bıraq dəmi qalı oldu gün. İndi aldağı vaxtda samolyot şimdi mənə samolyot toşub bura jatır, mümkün yaxşılıqqa jorek. Алысқа шетелдерге ұшасын деген. Амин, амин. Бір жоспарың да бар ма осындай дүниелер? Құдай қаласа мынау шетелдік нелер бар ғой, проектілер көп деген. Таланттар, таңсыз танылғандар деген ол жақтында сондай таланттар бар ғой, жаңа фокус көрсетіп атады, өртеп өз-өздерін. Сондай сияқты сол кісілерді мысалы Джим Керридің дауысын салып, мысалы сондай жерлерге барсам деген енді үлкен болашақ арманым бар енді. Америкалық жарыстарға россиялық пародистермен бірдеңе құрастырып, жаңа Россиядағы пародистердің дауысын салып сондай бірдеңе. Россияның КВН-е, Спартак, Динамо деген сияқты бір Қоянбай, Нұрлан Қоянбай ағаларымыз сияқты. Құдай қаласа Ресейге бір команда ашып барғым келеді, Құдай қаласа. Ресейдің жайдарманында бір көңіл көтерсек, Құдай қаласа, пародиямен, я Құдай қаласа. Comedy Club сияқты біздің анау пародия жанрында бірдеңе ашсақ, Тәркен бауырымыз бар, Әлия Серікхан тәтеміз бар. Парадистер бар Қазақстанда, барлық парадистердің басын қосып бір дүние жасасақ деген ойым. Қазақстанда ондай шоу болған ба? Шоу болған жоқ әлі. Ондай болған жоқ. Парадистердің жалпы бір шоу программасын ұйымдастырсақ. Бір жерде қосылатын басқа. Иә, пародиялық көңіл күй деген сияқты ма, или пародиялық кеш деген сияқты ма, бір мүмкін сондай бір жобалар бар алдағы уақытта, Құдай қаласа. Алла қаласа, бірінші алла, екінші сол парадистермен бірге бірігіп, бір жоспарлы, бір тұжырымды, бір тұшымды бір әңгіме айтатын бір бағдарлама ашсақ дейміз жобада мысалға. Қызықтың бәрі осы жерде басталайын деп тұр негізі. Айттым ғой бағана, мына жерде қызық болып тұр ғой енді. Қазір палауымыз дайын, қазанымызды ашамыз, палауымызды саламыз. Ал қанекі дайынсыздар ғой, палауды қарасайшы, иісі бұрқырап, буы бұрқырап. Жегенде арманда, жемегенде карманда, қашырудың арманда барған ба деп қойсын. Құрметті достар, бұл айтылмаған әңгіме сіздермен бірге болған мен Батыржан Ибрагим және бүгінгі біздің қонағымыз Бекмағамбет Байтұрсынов, Бек бауырымыз, пародист, юморист, КВН-шік, асаба, әнші, тамада, саясаткер. Осы өнерлі азаматтардың бойын, өнердің бәрін бір ойына жинаған Бек бауырымыз. Сұхбатымызға қуанышты ма? Алла разы болсын. Қазір енді тамақтың дәмін көреміз. Енді сіздерді білмеймін, бірақ дәмі керемет болайын деп тұр. Осы жерден сұхбатымызды аяқтаймыз.